Ертегі. Е дыбысының ертегісі. Ерте-ерте ертеде дыбыстар елінде Е дыбысы өмір сүріпті. Ол өте елгезек, ерке, бірақ еңбекқор болыпты. Бір күні дыбыстар өзара жарыс ұйымдастырыпты. «Кім адамға көбірек пайда әкеледі екен, соны көрейік», – деді А дыбысы. Бірінші болып А шығады. «Менсіз ата, ана, аспан деген сөздер болмайды», – деп мақтаныпты. Одан кейін Ы, З шығып, өздерінің маңызын айтыпты. Тек Е үнсіз тұрыпты. «Ал сен не істей аласың?» – деп сұрады бәрі. Сонда Е жай ғана күлімсіреп: «Мен елге қуаныш әкелемін. Қараңдаршы, менсіз ел, ер, еңбек, есік, егін болмайды ғой», – депті. Содан Е дыбысы балаларға келіп: «Сәлем, балалар! Мен дауысты Е дыбысымын. Мен ел, ер, еңбек, есік деген сөздерде кездесемін. Сендер менің дауысты дыбыс екенімді естеріңнен шығармаңдар», – депті.